2022 жылы еліміздегі орта мектептердің 1-4 сыныптарының оқу бағдарламасына футбол сабағы енгізіледі. Сонымен қатар аймақтарда жас қыран лигасы құрылып, жасөспірімдер арасындағы тұрақты біріншілікке айналады. Бұл туралы бүгін Қазақстан футбол федерациясының 17-ші конференциясында қауымдастықтың бас хатшысы Азамат Айтқожин мәлім етті. Қазір еліміздегі футбол орталықтарында 6175 бала жаттығады. Жалпы 200 мың жеткіншек аяқ доппен айналысады. Алайда доп тебетін алаңдар жетіспейді. Осы мәселені шешу үшін «Алға Қазақстан» атты футболды дамыту бағдарламасы қабылданды. Енді кәсіби командалардың жеке академиясы болуы керек. Сонымен қатар федерация жанындағы техникалық орталықтың жұмысы сынға алынды. Себебі жаттықтырушылар дайындауы тиіс орталықта біліктілігі төмен мамандар жұмыс істейді. Бұл олқылықты жоюға УЕФА-дан арнайы футбол мамандары шақырылды. Жиында жасөспірімдер командаларының құрылатыны да сөз болды. Құрама командасы енді мұнда тек қана 17 жасар ең бірінші осы ресми Европаның несі турнирі болатын еді. Енді бізде 14 жасын бастап жатырмыз, 14-15 жасы балдарға толды. Себебі бізде не тәжірибе жоқ та балдарда. Келіп енді ерте бастасақ балдар енді сол ресми 17 жасқа келгенде уже жақсы басқаша ойнайды да онда.